көмірсутегі шикізатын игеруге арналған қондырғыларды жасайтын қазақстандық компаниялар әлемдік нарықта бәсекеге қабілетті. Тек отандық кәсіпорындарды шет мемлекеттерге кеңірек таныстырып, іскерлік байланыстарды дұрыс жолға қою керек. Қазір Ресей астанасында өтіп жатқан мұнай-газ көрмесі қазақстандық компаниялардың экспорттық мүмкіндігін өзгелерге таныстыру үшін таптырмайтын алаң. Бұл шараға экспорт пен инвестиция жөніндегі Қазнекс ұлттық агенттігінің қолдауымен еліміздің 10-ға жуық компаниясы тегін қатысып жатыр. Көрменің барысын Мәскеудегі меншікті тілшіміз Нұртас Солтанұлы баяндайды. Мәскеудегі мұнай-газ көрмесіне бұған дейін бірлі жарым қазақстандық кәсіпорындар өз бетімен келіп жүрсе, бұл жолы тұңғыш рет еліміздің атынан тұтас павильон ашылды. Осылайша мұнай-газ саласына керекті қондырғылар жасайтын Қазақстанның машина құрастыру зауыттары көпшілікке кеңінен таныстырылды. Қазақстанда осындай компаниялар бар, Қазақстанда осындай зауыттар бар деп көріп жатыр. Бұл көрме қарасақ, көп компаниялар, яғни Газпром, Роснефть, Транснефть, үлкен-үлкен Ресей май компаниялары қатысып жатыр. Олар осы мұнай компаниялардан көп қызық білдірушілер бар осы Қазақстан зауыт тауарларына, осы Қазақстан сервистің компанияларына. Мұнай-газ саласындағы тың технологиямен танысу, әріптестік байланыс орнату, тіпті сәті түссе жаңа келісімшарттарды бекіту. Ең бастысы Қазақстанда да бәсекеге төтеп бере алатын компаниялардың бар екенін өзгелерге көрсету. Мұнай-газ көрмесінің отандық кәсіпорындарға осындай пайдасы бар. Қазақ кәсіпкерлері бұл шара әсіресе Ресей нарығына кіру үшін таптырмайтын мүмкіндік деп отыр. Себебі кедендік одаққа біріккелі бері көптеген кедергілер жойылған. Яғни ендік жерде бірлесіп жұмыс істеу тек тараптардың іскерлігіне байланысты. Қазір ең алғашқы мақсатымыз виза мәселесі ғой. То есть келіп жатқан бізге бүкіл шетелдіктер болсын, көп жағынан қорқатын сол виза. Сондықтан Ресейде де дәл осы мәселе өте актуальный болып тұр деп айтуға болады. Сондықтан біз Қазақстан, Россия, то есть ресейліктер бізге келгенде жұмысты ешқандай виза керек жоқ. Дәл сол сияқты қазақстандықтар да Россия нарығында жұмыс істеп жатқанда ешқандай виза жағынан алдынан бір бүгу болмайды. Сондықтан біз ойлаймын, Қазақстаннан келетін специалистер мұнда жұмысты оңай істейді. Мәскеудегі бұл көрмеге биыл әлемнің 32 елінен мыңға тарта компания қатысуда. Шара осы аптаның соңына дейін жалғасады. Нұртас Солтанұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Мәскеуден.